Хабар арнасының тікелей эфирінде ұйқым келмейді. Қымбатты телекөрме, бағдарламаның басында уәдеткен қонағымызды дәл қазір шақырайын деп тұрмыз. Қарсы алыңыздар, театр өнерінің қара шаңырағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық академиялық драма театрының актері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ерлан Біләл бүгін бізде қонақта. Интро Лайв Бэнд. Рахмет. Ал, хош келдіңіз, аға. Рахмет. Қашан келдіңіз Астанаға? Астанаға бүгін келдім. Бүгін, шүкір, рахмет. Ойқы келіп тұрған жоқ па? Енді азап бар, өйткені қанша деген түн болды. Жаңа біз жұмыстан шықтық, спектакль ойнап. Осында қаһарман мемлекет сыйлығының лауреаты, жазушы драматург Әкім Тарази ағамыздың 90 жылдығына орайластырған үлкен шараға соғыстың қалам ұшынан шыққан ақын періште махаббат деген Мұқағали Мақатаевтың рухына арналып қойылған спектакльді алып келіп соны ойнап содан шығып келе жатқан кезіміз. Көрерменнің ықыласы ерекше, аға. Әлеуметтік желіден көріп жатырмыз. Қош келдіңіздер Астанаға. Өздеріңіз көргенімізге біз өте қуаныштымыз. Театрдың 98-ші маусымының ашылуы құтты болсын. Рахмет. Көрермен не күтеді? Биылғы маусымда қандай жаңалықтар бар? Қандай жаңа қойылымдар қойылады? Айта отырайық. Енді осы жақында ғана басшымыз Еркін Тілеуқұлы Жуасбектің қалам ұшынан шыққан жақсы бір құйын деген шығарма дүниеге келді. Соны постановка жасап жаңа спектакль ретінде қойылды. Осы жақында жақсы бір табыспенен орындалған жақсы шыққан жұмыс болды. Театрымыздың Бекжан Тұрос сияқты үлкен әріптестеріміз, жастар қатысқан сондай бір жақсы спектакль дүниеге келді. Енді алдағы жоспарлар тағы да бар. Ол енді театрдың қоржынындағы еншісіндегі дүние. Жақсы, міндетті түктеміз және алматылық барлық тұрғындарға, қонақтарға құлақ қағыз. Міне, театр өзінің маусымын бастап жатыр. Мұхтар Әуезов бұл енді қара шаңырақ, керемет театр. Барыңыздар, баршаңызды театрда көргенімізге біз өте қуанышты боламыз деп біз сіздерді театрға шақырамыз. Аға, енді мен сіздің тек бір ғана комедиялық роліңізді білем, Күлеміз бе, жылаймыз ба дегендегі. Қалғанның барлығында бір салмақты рөлде сомдайсыз. Бұл енді өзіңіздің таңдауыңыз ба? Енді театрда біз ішке ниет болады, қалау болады, бірақ та оны таңдай алмаймыз. Қандай режиссер, сіз режиссер болсаңыз, сіз келіп қоясыз, сіз келіп қоясыз, әрқайсының өзінің бір қоятын бағдары бар, қоятын спектакльдерге, енді еншімізге бөлінген солай болды. Сонау жас кезіміздегі Қоз Көрпеш, Еңлік Кебек, соларда Кебек рөлі, Қозының рөлі, Қарагөздегі Сырымның рөлі, бүгінгі Абай, Шәмші, Мұқағали, Балуан Шолақ деген сияқты, Күлі Бірай деген сияқты рөлдерді әрбір режиссерлар әрбір кезеңде сол өздерінің таңдауы бойынша актер ретінде біз таңдады, солай алды, солай қойылды, соны біз ойнап келе жатырмыз енді. Яғни актерлар көбіне рөлді өздері таңдамайды, режиссерлардың тапсырмасына сәйкес. Әрине, режиссер. Ал егер ұнамаса ол рөл шамамен өзіңізге. Енді олай айтуға бола ма, маған ұнамайды деп? Ұнамайды деп айтуға болады, бірақ та енді актерға ол сын ғой, мысалы қолынан келмей ма деген сияқты. Сондықтан жалпы бергеннен кейін оны орындауға біз міндеттіміз, ол біздің мамандық. Ол трагедиялық жанрда ма, комедиялық жанрда ма, жоқ жаңағы отрицательный деп жатамыз, бір ой пейілі, осалдау кейіпкер болуы мүмкін, адамға жағымды кейіпкер болуы мүмкін, оның сондықтан қайсысын берсе біз соған түсуге міндеттіміз. Мысалы мен қазір өзім ойнап жүрген Абайдың ішінде, біз жас кезімде Айдарды ойнадым. Ол Айдар деген Абайдың сүйікті шәкірті. Жақсы пейілдегі, жақсы бір ниеттегі жаңағы кейіпкер. Кейін Керімді берді. Керім ол Айдарға у беріп, Айдарды өлтіретін адам. Ал керек болса. Сол кезде мысалы ішкі жан дүниең бір қарсы тұрады, өз өзіңді жеңе алмай, жаңағының пейіліне, өзің бір ойына келісе алмай, сондай бір ішкі қарсылықтар болып жатады, бірақ та сен соны ебін тауып ыңғайына келтіріп ойнап шығуға міндеттісің. Осыған байланысты сіз енді ұлы тұлғалардың коллекциясын жинаған бірден бір актерсіз ғой. Жеңіл рөлдерді сомдағанда өзіңізді бір ыңғайсыз дейік бәлкім, қалай айтсақ болады, бір енді жеңіл ана рөлдерден кейін енді жеңіл ғана рөл берілген кезде енді сәл кішкене көңілі шықпай қалатын, бағана өзіңіз айтпақшы. Менде енді актерлік ғұмырымда жеңіл деген рөл болған жоқ.
Енді жаңа айтып отырмын осы сіздерде жас кезімде ең алғаш сол қозын ойнадым. Жаңа принцесса Турундот деген шетелдің классикасынан сол жерде Калаф деген ханзадан ойнадым. Содан кейін Еңліктебекте Кебекті ойнадым. Қозыкөрпеш Баянсұлуда қозын ойнадым. Басты рөлдер басында. Ең басты рөлдер енді бірінен кейін бір сол махаббатты символдар деп айтқан кезде. Иә. Ал енді бертін келе жаңа Балуан Шолақ, Шәмшінің рөлі, Мұқағалидің рөлі бүгінгі ойнаған. Содан кейін ең енді шоқтығы биік ол Абай. Жеңіл рөл шынымен де жоқ екен ғой. Ал барлығы шынымен шоқтығы биік, ең мықты, ең классиктер, ең үлгі болатын азаматтардың барлығы. Шетел драматургиясында да сондай жаңағы Шекспирден Отелло мысалы. Иә. Жаңағы Турандоттағы Калаф, сол сияқты. Яғни ол жерде тек режиссердің тапсырмасы ғана болады, жалпы актерлармен кеңес, мысалы сен мынаны сен ойнасаң қалай болады деген сияқты жол бөліп алып келеді. Рөлді беру деген бола ма? Рөлді бөліп алып келеді. Бөліп алып келеді, сіз қозын ойнайсыз, сіз баянды ойнайсыз, сіз қодарды ойнайсыз, сіз қарабайды ойнайсыз деп сол бөліп-бөліп сол бойынша ойнайсыз. Астана қаласында қанша уақыт боласыздар? Және көрермендер сіздерді қай жерден көре алады? Қандай спектакльдер қойылады бұл қалада? Басқа қалаларға бару жоспарда бар ма? Бүгін ойнадық сол Ақын періште махаббатты ойнап, жаңа айтып отырмын ғой, әкім ағамыздың сол юбилейінің қарсаңына келіп ойнадық. Енді қайтадан кетіп бара жатырмыз. Таңертеңгісін жол жүремін алла бұйырса таңға жақын. Енді сол бүгін сіздердің бағдарламаларыңызға қыздар жаңағы ұсыныс білдіргеннен кейін бізге де келіп ат басын тіреп кетіңіз дегеннен кейін енді бұл да біздің жұмысымыз халықпенен жүздесу, кездесу, ой бөлісу, пікір алмасу деген сияқты нәрселермен сіздердің де шаңырақтарыңызға ат басын тіреп кетейік деп келіп қалдық. Иә, рахмет аға, шақыртуыңызды біздің қабыл алып келгеніңізге. Енді жеке шығармашылық өтейік. Театрда айттық, рөлдерді айттық, кино саласы болмаса өзіңіздің жеке бизнесіңіз бар ма? Шаруаңыз қалай болып жатыр? Көп көрінбейсіз. Енді көп көрінгенде сол театрдамыз. Қазір Темірбек Жүргенов атындағы Ұлттық Өнер Академиясында сол жерде сабақ беремін. Енді 10-15 жылдың көлемінде сол жерде сабақ беремін. Театрдамын сол әуезіпте. Бұрынғы ойнаған сол рөлдерім Абай, Шәмші, Мұқағалиларды ойнап жатырмын. Енді кино әлемін дейтін болсақ, осы жаздай бірнеше жаңағы қазір сериалдарға түстік. Асқар деген жігіттің осы өрт сөндірушілер саласында жұмыс істеп өзі қаза тапты ғой, екі отбасын құтқарамын деп. Сол жігіт туралы кино түсірілді. Сол жігіттің әкесінің рөлін ойнадым. Сол сияқты тағы бір мынау бүгінгі таңда эко деген нәрсе де өзінің бір актуалды тақырып айналып келе жатыр ғой. Соған құрылған бір сериалға жүрге түстім. Содан кейін мынау бір сектант деген бір не түсіп жатыр екен. Сол жерге неше түрлі секталар жаңағы біздің қоғамда бар, өмірде болып жатқан солар туралы бір фильм түсіріп жатыр екен, ол жерге түстім. Содан кейін Ахат Ибраев деген жақсы режиссер бар. Алдыңғы жылдары бізде «Полигон» деген фильмді түсірді. Сол жерде мен Олжас Сүлейменовтің рөлін орындаған едім. Енді сол жігіт қазір «Сәлем, сосед» деген бір толық метражды фильм түсіріп жатыр. Сол жерде комедия ма? Иә, комедия шығасы. Сол жерде жұмыс істеп жатырмын қазір, сол кино түсірілімінде. Содан кейін мынау Еркебұлан Дайыровтың Шам театры деген бар. Иә, жақында сол жерге жігіттер шақырып ұсыныс білдіріп, сол жерде де бір жақсы материалға ие болып, өзіме қатты ұнайды. Өйткені бүгінгі таңда өте актуалды тақырып, қазір инстаграмнан уже несі жүріп жатыр рекламасы. Ислам конференциясы деген Вырыпаевтың шығармасы. Сонда жұмыс істеп жатырмын. Бүгін енді алла бұйырса сіздерден бара сала сол жақтың дайындығына кірсеңіз 24-25-і премьерасы болады спектакльдің. Өте бүгінгі таңда өте актуалды айтылатын ойлар деген ұлан қайыр ол жерде. Сондықтан көрерменді сонда шақырамын. Астанада болса тіпті Алматыға да келіп көріңіздер. Бір өкінбейтін шығарма деп ойлаймын, өйткені жақсы-жақсы сүбелі рөл ойнап жүрген өзі театрына Чуздан осы Астанадан бара жатқан актерлардың құрамынан құралған сол жерде жұмыс жасалып жатыр. Үлкен режиссеріміз белгілі жас талант режиссер Фархат Молдағалиев. Сондықтан осы жұмысты көруге көрерменді шақырасыз. Тамаша аға, енді жаңа көптеген киноларға сериалдарға түсіп жатырмын деп айтсыз ба? Жалпы камера осы мына театрға деген құлшынысты жұтып қоймай ма? Кино алып жүру қалай деген мамандық алған кезде театр және кино актері деген мамандықты алып шықтық қой. Сондықтан оған қоса енді 20 жылға жуық осы телевидениеде де жұмыс істедік, камераның алдында.
Сондықтан ол адам енді өзінің әрқайсы саланың, театрдың, киноның, телевидениенің өзі бағыт-бағдарын арасында аражігін ажырата білсе, ол да тұрған түкте жоқ. Осылай тікелей эфирде жүргіздік кезінде. Сондықтан болса, ол кәсіби маман үшін таптырмайтын жұмыс қой жалпы. Және бір дүние, мен байқаған, мынау әлеуметтік желі болсын, кинодағы мықты-мықты актерларымыз бар ғой, айтып өткен Дайыров, Еркебұлан Дайыров, Азамат Сатыбалды, қазіргі қазақ фильмінің президенті. Барлықтарыңыз бірге кинода да болсын, тіпті театрда да бір достық, береке, бірлік байқалады. Яғни біз киноға ғана кетіп қалдық, киноны ғана насихаттаймыз емес, театрды да көптеп насихаттап жүресіздер. Бұл деген театрға ең алғашқы енді қадам театрға басқаннан кейін махаббат соңына дейін болады деп айталамыз ғой, емін еркін. Әрине, әрине болады. Киноға да, театрға да махаббатың болмаса, жалпы адам мамандық саласында өзін-өзі тапқан өте маңызды дүние. Мен ойлаймын, мен кезінде мынау нархозға түсіп келе жаздап, соған тапсырып кетіп қалған әскери училищеде оқып, оны тастап кетіп қалып, содан барып келген адаммын өнер жолына. Бірақ өнерді соншалықты жақсы көремін деп мен о баста ойлаған да жоқпын, білген де жоқпын. Онда ойым да болған жоқ. Тіпті оқуға түскен кезде де мен онда ойым болған жоқ. Ертең актер боламын деген. Бірақ көрдіңіз ба, мына адамның өзі тартылыс күші деген бар ғой. Өзі табиғат соған алып келгеннен кейін ол менің дүнием екенін мен сол оқуды оқып келе жатып түсіндім. Содан кейін мінекі осы бағытта үзбей жұмыс істеп жүрмін. Ерлан аға, тағы бір керемет жаңалық, ол биыл сіз қауымдастырылған профессор атағын алдыңыз. Енді шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінде талай бағана өзіңіз айтып өткендей студенттерге ұстаз ретінде тәлім тәрбие беріп жүрсіз, қаншама жыл тәжірибеңіз бар, ұстаз болып жүрсіз. Жалпы театр саласында, кино саласында қарама-қайшы пікірлер өте көп, тіпті оқығандар мен оқымағандар деп те бөлініп жатады дейді. Енді кино саласында, енді театр саласында оқымағандар келмейді ғой, ол сөзсіз. Бірақ кино саласында осындай бір пікір бар дейді. Сіздер қай жағына жатасыздар? Жалпы бұл пікір қаншалықты рас? Енді әлгі малды армандайды екен ғой. Сойса, қасапшы сойса екен деп. Сол сияқты әр нәрсені өзінің маманы, өз қолынан келетін адам істеген дұрыс қой. Сіз екеумізге қазір бір аппендиц болып жатқан адамды үшеумізді апарып, ал енді операция жасаңдар десе, не істейміз үшеуміз мысалы? Оны енді жаңа адамды ақтар көктен шығаруымыз мүмкін ғой мысалы. Ал енді сол сияқты өнерді де өзің оқыған маманы жасаған дұрыс қой деп ойлаймын. Енді мына фактураға байланысты. Фактура дегеніңіз 1-2 секунд, 1-2 минуттың ар жақ бер жағында өзі абыройынан айырылып кететін нәрсе. Оның ішіндегі мына ішкі әлем болмаса, адамның түйсігі болмаса, сол салада алған білімі болмаса, бұл өнер деген нақты ғылым ғой. Нақты ғылым дегенге бұл енді былай болса болатын шығар, былай түсіп алдап өтіп кетсе бола салатын шығар дегенге келмейтін нәрсе. Бұл нақты ғылым. Сондықтан сол ғылымға басырмай, оның ғылымы негізі неде екенін оны түсінбей жатып, сіз жаңа барасап мен киноға түсетін, мен театрда актер боламын деген қателік қой деп ойлаймын. Енді әр адамда арман болады ғой, мысалы бір басқа мамандықта жүрсе де өнер саласында жұмыс істегісі, киноға түскісі келеді, театрда ойнағысы келетін талай мысалы басқа оқу орындарында оқып жүрген балаларды кездестіреміз, сондай талпынысы, талабы болады. Бірақ мен оларға айтамын, сіздер жаңағындай бір кружок, сондай театрализованный бір представлениедей сондай бір нәрсе қойып, соның айналасында жұмыс істеуге болады. Енді әйтпесе келіңіз мамандыққа түсіңіз, біз сізді оқытайық. Кәсіби түрде сол дипломыңызды алып, 4 жыл бойы оқып, оның не екенін жаңағы ой шұқырына дейін теориясын, практикасын бәрі меңгеріп, санаңызға, бойыңызға сіңіргеннен кейін шығыңыздағы актер болыңыз, киноға түсіңіз, театрда жұмыс істеңіз. Сол сияқты нәрсе ғой. Сондықтан оқығанын қалаймын. Оқыған абзал. Өйткені дегенмен аға, тума талант дегенде болады ғой. Болады. Жалпы кейбір типаждар болады, қайталанбас. Біз енді театрымыздың іргетасын қалаған серағаңда Серке Қожамқұлдарымыз самородық саралтындар дейді да. Тумысынан, болмысынан келген. Енді осындай нәрсе мысалы біздің Бекжан Тұрыстың бойында бар. Ол жаңа шыққандай бір теорияға да шыққандайға орынбасады, бірақ Бекжан өзі көп оқитын, сөз десе енді сөз сақтаған кезде Бекжанның алдында анау-пынау адам тұра алмайды өзі. Бірақ дегенмен де Бекжанның өзінің табиғатынан біткен, өзінің сол ауылынан, туған топырағынан, кіндік қаны тамған жерден өзінің зерделеген, кітапсыз ақ оқып таныған мына әлемнен алған дүниесі өте мол. Оны мысалы біз, мен мысалы өз басым қатты мойындаймын, өйткені ол менде жоқ. Ол Бекжанда бар.
Сондықтан мендегі бар нәрсе дулығада болмауы мүмкін. Дулығадағы бар нәрсе Бекжанда болмауы мүмкін. Бірақ Бекжанда сондай самародық сары алтын деген сияқты бір тума талант нәрсе бар да. Сондықтан ондай кезде болады. Бірақ Бекжан оқыған ол. Өзінің жаңағы тума дарыны бар. Оған қоса ол оқыған кәсіби маман ол. Сондықтан біліктілігі Бекжанның кітап оқитындығы, оның ізденісі бүгінгі күнде де талмай осы жастармен қатар шауып жұмыс істеп келе жатқан сондай талғампаз керемет актер. Тума талант таса да қалмайды қадірмен телекөрмен. Енді осы ретте біз киноға келем, актер болам, сахнаға барам деген жастарға керемет лайфхак, керемет жарнамалар айтамыз сәлден кейін. Ал қазір көрермендерге ұсынатын біздің жарнамамыз бар. Қабыл алыңыздар, бірақ алыстамаңыздар.